Бұл Айдай көркем Захан ауылы. Біздің ауыл Хайнань провинциясындағы ең биікте орналасқан ауыл. Мұнда жер бетіндегі ғажайып әлемді тамашалай аласыздар. Ауылымыздың тұрғындары Ли және Мияо этникалық топтарынан құралған. Жаңа тұрғын үйлер мен әдемі жерлерге бай мекен. Омарталарымыз тауда орналасқан. Жабайы гүлдерден алынған бал тәтті әрі хош иісті. Неге екенін қайдам? Жақын маңда теңіз бар деп ойлаймын. Бірақ теңіздің дыбысы естілмейді ғой. Захан Хайнань аралындағы ең биікте орналасқан ауыл. Осы бір құнарлы өлкеде Ли және Мияо этникалық топтары тату тәтті өмір сүреді. Осы жердің жастары не себепті үйлеріне қайтып оралып, туған қалаларын көркейтуге атсалысады екен? Үстіміздегі киімдер жылдың төрт мезгілін бейнелейтіндей. Көктем, жаз, күз және қыс. Мен қымтанып киініп алыппын. Айдай көрікті Захан ауылы. Сәлеметсіздер ме? Амансыздар ма? Қал жағдайларыңыз қалай? Рахмет, жағдайымыз жақсы. Қалдарыңыз қалай? Не тігіп отырсыз? Мынадай бас киім ғой. Бас киімдегі өрнектер түгел кестеленген. Тіпті алдын ала сызбасын сызып алмайды. Өрнектің бәрін ойынан шығарады екен. Апа, жасыңыз қаншада? 80 демін. 80 жасында кесте тігіп отыр. Мұндағылардың көбі ұзақ жасайды. Құдды бір оттегі бары дерсің. Табиғаты көркем, ауасы таза. Халықтың орташа жасы қандай? Көбінің жасы 100-ден асқан. 100-ден асқан? Сіз Ли этникалық тобынансыз бәлде? Мияо этникалық тобынан. Ауылда қанша Мияо үй шаруашылығы бар? Бас аяғы 105 үй қожалығы бар. Оның ішінде 70-тен астамы Мияо үй шаруашылығы. Ли және Мияо этникалық топтар арасында некеге рұқсат етілген бе? Иә, рұқсат. Біздің отбасымызда біріміз Ли, біріміз Мияомыз. Лиоудың үйі қайда орналасқанын білесіз бе? Анау жақта. Рахмет. Жақсы, рахмет. Рахмет, сау болыңыздар. Мынаны қараңдар. Көріп алаңы болса керек. Неткен әдемі ауыл. Иә, әдемі. Расымен де сондай тамаша екен. Қараңыздаршы. Жаңа айтқандай 100-ден астам үй шаруашылығы бар. Бәрі де осында. Дәстүрлі ауыл керемет жобаланған екен. Жан жағында су әрі тау бөктерінде орналасқан. Тау да өзенде жақын. Тау да өзенде жақын. Көрініс қандай тамаша. Әлі күнге дейін ауыл жайлы естеліктерге қанықпын. Ауыл өмірімен жақын таныспын. Менің ойымша күріш өсіру, шошқа бағып, тауық асырау қызықты сияқты. Мынау Лиоудың үйі болса керек. Лиоудың үйі осы ма? Сәлеметсіздер ме? Амансыздар ма? Амансыз ба, мырза? Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер ме? Амансыздар ма? Немен айналысып жатырсыз? Тәттіге арнап күріш түйіп жатырмыз. Күріш тәттісі. Жабысқақ күріш. Жабысқақ күріш. Әрине. Тәптәуір жатты ғой екен. Ал мынау не? Үлкен ағаш келі. Ағаш келі. Мияо халқының ерекшелігі деуге болады. Бұл құралды бала кезімізден қолданып келеміз. Қантқа матырасыздар ма? Құрақ қантына. Құрақ қантын қосасыздар ма? Құрақ қантында өзіміз әзірлейміз. Шен ханымның тәбеті ашылып кеткенге ұқсайды. Дәмі тіл еретін шығар. Ван Лей, мынаны алуға көмектесіп жіберіңізші, себетке салу керек. Қолыммен алайын ба? Жоға, мына құралмен аласыз. Осылай алады екен ғой. Сүріп алмай ұстау керек. Мықтап ұстаңыз. Иә, қане бірге көрейік. Қане. Жақсы, жақсы. Қане. Өзі ауыр екен. Тамаша, жарайсың, Ван Лей. Ауыр екен. Осылай кесіп аламыз. Қалай жеу керек екенін көрсетейін. Мынау күнжіт пе? Иә, күнжіт қой. Өте дәмді көрінеді. Қант қосса тіпті тәтті болып кетер. Керемет. Сілекейім шұбырып кетті. Қант дәмін кіргізе түскендей. Өте керемет. Неткен дәмді. Дәмі тіл ереді, иә? Тамаша. Сондай дәмді. Күріштің дәмін әр тістеген сайын айқын сезем. Әдетте тәттіні онша ұнатпаушы едім. Алайда мына тәтті көңілімнен шықты. Маған ұнады. Кәсіптеріңіздің бірі осы ма?
Қысқы күн тоқырауының алдында жабысқақ күріш тәттілерін жи әзірлейміз. Күн тоқырауына қатысы бар екен ғой. Иә. Солтүстік тұрғындар Қытай тұшпарасын әзірлесе, жергілікті тұрғындар жабысқақ күріш тәттісін жейді екен ғой. Жаңа жерде алғаш дәмін татқан тағамымыз жергілікті жеңсік ас болғаны қандай керемет. Жабысқақ күріш тәттісін қолмен жейміз. Сіздерге бөлме дайындап қойдық. Жүріңіздер, көрсетейін. Тамаша, барып көрейік. Мынау Пан Мырза мен Ван Лей Мырзаға арналған бөлме. Керемет. Біздің бөлмеміз кең екен. Тамаша. Ханымдарға арналған бөлме де әзір. Ал біз күріш көшеттерін отырғызуға кетеміз. Жақсы. Барайық. Жас кезіңізде мұндай мен айналысып көрдіңіз бе? Бидай жинадым. Алайда күріш көшеттерін отырғызып көрмеппін. Осы күріш алқаптарында барынта жігерімізді саламыз. Ол рас. Бастапқыда Хайнань аралында балық аулауды жоспарлаған болатынбыз. Мұнда күріш егеміз деген ойыма да келмепті. Өзім солтүстіктен болғандықтан күріш алқабында жұмыс істеп көрмеппін. Сәлем, Чеджун. Біз келдік. Сәлеметсіз бе, Чеджун? Амансыздар ма? Көмекке келіп қалдық. Бір топ адамбыз. Керемет. Азыр шаруа қожалығымызда жұмыстың қызып тұрған шағы. Көмек қолын қуана қабыл аламыз. Күріш егу арқылы егіншілікті ғана емес, билеуді де меңгересіздер. Күрішті қалай егу керектігін үйретіңіз. Арамызда мұнымен айналысып көрмегендерде тәжірибелілер де бар. Күріш көшеттерін отырғызғанда, істеуге болатын және болмайтын үш ереже бар. Біз бүгін таяз отырғызу әдісін пайдаланамыз. Біріншіден, көшеттерді топыраққа 2-3 сантиметр тереңдікке енгіземіз. Екіншіден, көшет жақсы өсетінде етіп, тік отырғызғанымызға көз жеткіземіз. Үшіншіден, біркелкі арақашықтықты сақтап отырамыз. Үш нәрсені ескеру керек. Біріншіден, сынған көшеттерді екпейміз. Екіншіден, қурап қалған көшеттерді пайдаланбаймыз. Үшіншіден, тамыр жаюын қиындататын жерлерге екпейміз. Бүгін ауа райы жақсы, күріш көшеттерін егуден жарысайық. Жақсы. Командаларға бөлінеміз бе? Ерлер және әйелдер командасы болсын. Қыздарға жеңіске жету қиын болады. Көрерміз. Ал ендеше бастайық. Мәссаған, сондай шапшаң. Топыраққа тура еңгізсеңіз болғаны, сынғандарын алып тастайсыз. Күріш көшеттерін егудің тиімді әдісі бар. Оны құлақтарыңызға сыбырлап айтайын. Жылдам, тура әрі тұрақты. Жақсы, сізді түсіндім. Солай ек көрейін. Барлық ережеге сай дедім. Бәрі жақсы. Әйтеуір күріш шыға ма? Әрине. Қатарларым барған сайын қысқарып бара ма? Бір-біріне тым жақын егіп жатырмын ба? Екі көшеттің арасы 20-25 сантиметр болуы тиіс. Қатарлар жылжып кетіпті. Екіншілік қиын екен. Өте қиын. Осынша жыл бойы күріш жеп. Енді алғаш рет күріш егіп тұрмын. Күріш жинау уақыты келгенде өз қолыммен еккен күріштің дәмін тату бұйырар деп үміттенем. Жаңа отырғызған көшеттерден қанша күріш шығады? Бір гектардан 6 тоннадан астам өнім алып отырмыз. Шамамен айтар болсам, мына жерге отырғызылған көшеттерден ондаған келі күріш шығады. Жұмыс деп жатып артық сөйлемейміз. Иә, есесіне еңбегіміздің нәтижесі жоғары. Ерлер командасы тіл мен жақтарына сүйеніп алыпты. Біздің команданың атауы «Ұлы үнсіз жұмысшылар» деп аталады. Шаршаған кезде басыңызды көтеріп, айналаңыздағы сұлулыққа көз салыңыздар. Жұмыс қызықты, солай емес пе? Күндердің бір күні ұлдарыммен бірге күріш егіп көремін деп үміттенемін. Астықтың ерен еңбекпен келетінін көрсетеймін.
Ulu Ünsiz Jumuşlar komandası birinci orında jeñip aldı dep jariyalaymın. Öz aumağımızğa kürüş köşetlerin tügel otırgızıp boldıq. Al biz ikinci orın alğandarğa arnap uran oylap taptık. Bayau jumıs deymiz, ıntamen eñbek etemiz. Jumısta ayaqtağan soñ üç kese kürüş jeymiz. Ağa siz oğan qosa tağı bir kese kürüş jeñiz. Endi bizdi qayda ertip aparasız, Ксиаран? Көкжидек теріп, бал араларын көруге барайық. Дәлі алдымызда. Мына омарталарға қараңызшы. Амансыздар ма? Амансыздар ма? Сәлеметсіздер ме? Мына аралар қалай аталады? Қытай бал арасы. Атауы керемет екен. Қытай бал арасы? Қытай бал арасы. Қытай арасы. Қытай арасы. Ара омарталары әдетте жабық тұрады емес пе? Түгел жабылған. Қазір көбею кезеңі, сондықтан араларды бөлуіміз керек. Ара жәшіктері екіге бөлінеді де, аралардың жаңа ұясы қалыптасады. Тым үлкен отбасының бөлініп кететін сияқты ғой. Иә. Бір үйде осынша көп адам бірге өмір сүре алмайды. Ара ұясында жалғыз ғана аналық ара болады. Қайсының аналық ара екенін көрсете аласыз? Иә, ол үлкенірек әрі реңі қаралау болады. Расымен де қараңыз, өзгеше екен, үлкендеу. Көрдім, реңі қаралау екен. Аналық араның ұядағы рөлі қандай? Негізінен жұмыртқалау. Әдетте аналық ара бір түнде 1000-1500 жұмыртқа салады. Немесе одан да көп. Мынау омарта деп атала ма? Иә. Аралар омартаны өздері сала ма? Иә. Біз тек ортасындағы қаңқасын жасаймыз. Мінекей, осындай. Омартаның құрылымы осындай болады. Төмен жағында тақтай орналасады. Ол жұмыртқа салуға арналған. Ортасындағысы тозаңды сақтауға арналған. Ал жоғарғы жағы балға арналған. Осындай үлкен кесектен қанша бал шығады? Мынандай бөліктен 500 грамдай бал шығады. Бір кесектен жарты кел шыға ма? Иә, әдетте бал шыққанға дейін 30 күн уақыт қажет. Егер бал шықпаса, ондайды су балы деп атайды. Мінекей, қарап тұрсаң басың айналады екен. Тіпті көзім толып кетті ғой. Аналық аран табу қиын екен. Табалар емеспін. Шын мәнде күнделікті жұмысыңыз мына аралардың ішінен аналық араңыз деп табу болса, бұл мүлде оңай шаруа емес. Иә, оңай емес. Уақыттың көбі аналық араңыз деп табуға кетеді екен. Иә, солай. Іздеп табу сондай қиын екен. Тіпті басың айналып кетеді. Көзілдірік тақпай-ақ көзіңіз жақсы көретін шығар, иә? Иә, мен көзілдірік тақпаймын. Аналық араңыз деп табудың өзі көру қабілетін қалпында сақтайтын жақсы жаттығу ма? Оған үйреніп кеткен. Аналық араның денесі ұзынырақ болған. Иә, бірақ мұндағы аралардың денесі қысқа екен. Мынау ма? Жоқ. Жарайды, абайлаңыз. Міне ол. Қалай жылдам тауып алдыңыз? Шен ханым, жарайсыз. Қайда? Міне. Міне, кетаптым. Рас па? Құттықтаймын. Жарайсыз. Ақырын, иә, осылай. Араларды шошытып алса, шығарған балдары ащы бола ма? Жоға, тек ұшып кетуі мүмкін. А, ұшып кетеді екен ғой. Жарай, жабыңыз. Балдың дәмін татып көргіңіз келе ме? Дәмін татып көріңіз. Бұл ең балғын бал болса керек, е? Балдың бір келісінің құны қанша? Бір келісі 20 юань. Осынша қымбат па? Бал әр түрлі дала гүлдерінен жиналады. Су көзі түрлі ластаушы заттардан таза. Сауда ара өсіргендеріңізге көп болды ма? 10 жылдан асты. Мынаның бәрі сізге тиесілі ме? Біз кооператив құрғанбыз. Ауыл тұрғындары түгел дерлік осы кәсіппен айналысады. Тағы аздап бересіз бе? Мына бір бөлігін алыңыз. Үлкен екен, иә? Дәл қазір көкжидек теруге кеткен әріптестеріміз көкжидек жеп жатқан шығар. О, қандай үлкен жылыжай. Қытайдың солтүстігінде орналасқан жылыжайлар құлпынай өсіру үшін жіп жылы болады. Иә, иә. Оңтүстіктегі жылыжайлар көкжидек өсіру үшін әдейі салқындау бола ма? Оңтүстікте көкжидектерді жауын шашыннан қорғау үшін жылыжай саламыз. Өйткені көкжидектерді тозаңдандыруға аралар қажет. Ал жауын шашын жидегіне әсер етеді.
Біздің білуімізше, бұл соңғы сұрып. Оңтүстікте өсуге бейімделген әрі солтүстікте өсетін жидектерден ерекшеленеді. 13,3 гектар жерде көк жидек өсіруді жоспарлап отырмыз. Меніңше, мынандай әдіс дәстүрлі топыраққа отырғызу әдісінен ерекшеленетін сияқты. Құмыраға отырғызылған ба? Иә. Құмыра ма? Иә. Топырақсыз субстрат өсіру әдісін пайдаланамыз. Бұл дәстүрлі топыраққа отырғызу әдісін алмастырған ба? Бұл жоғары технологиялық әдіс. Өйткені көк жидектің тамыры шаш сияқты жіп-жіңішке. Осылайша, бұл әдіс өсімдіктің тыныс алуына және жақсы өсуіне көмектеседі. Көк жидектің біразы пісіп үлгерді. Аздап теріп алсаңыздар болады. Жақсы. Қане? Көк жидектердің күлгін түстісі әдемі көрінеді екен. Теру барысында ауызға салмай тұру мүмкін емес. Өте керемет. Ақырында себетіңіз бос, ал қарныңыз тоқ. Кешкі асқа не әзірлейміз? Жергілікті тағамдарды жасаймыз. Мыналар жабай көкөніс пе? Иә, бұл азиялық пенниворт. Иә. Сонда тауықты қалай пісіресіз? Тауық етін дендробия қосып бұқтырамын. Кешіріңіз, дендробия дейсіз бе? Дендробия. Міне ол мұнда өсіп тұр. Тауық етін крахмал кеспесімен бұқтырмайсыз ба? Дендробия қосып бұқтырамыз. Шен ханым, дендробия бұтақтарын кесіп алуға көмектесе аласыз ба? Әрине. Біз солтүстік шығыс тұрғындары әдетте тауық етін саңырауқұлақ, крахмал кеспесі және біраз картоп қосып тұрамыз. Осында келген екенсіздер, жергілікті дәмнен ауыз тиіңіздер. Жақсы. Келесі. Тағы бар ма? Екі тауық жегін келе ме? Жарай. Бүгін тағы бір ерекшеліктеріңіз дендробиум өсімдігін көрді. Мәссаған. Қақпағын жабамыз. Оңайынан бастаса қайтеді. Оңай немене? Қуырылған ашшаян ба? Қуырылған ашшаян. Өтінем. Жақсы. Құруға осынша май кетеме? Иә, мол майға жет. Мына ожауды алыңыз. Кәсіби аспаздың ожауын ұқсай. Дұрыс айтасыз. Міне, қараңыз, осылай пісіре аламын ғой. Мінекей. Мен де қуырып көрейінші. Бұл ашшаянды қуыруға арналған. Байқап көріңіз келе ме? Әрине, бұл қолымнан келеді. Жаман емес, майы көп шашырап жатқан жоқ. Иә, білем. Алғаш рет жұмыртқаға маринатталған Қытай 40 қабатын қосып қуырып жатырмын. Кешкі ас дайын. Мінекей. Кешкі ас дайын. Тамақтанатын уақыт келді. Ас дайын. Бұл жергілікті тағам қуырылған жапырақ бұрышы деп аталады. Қуырылған жапырақ бұрышы. Дастархан банан жапырақтарымен безендірілген. Өзімді Хайнянда жүргенде сезінемін. Банан жапырақтарымен безендірілген ұзын үстелдер дастарханымыздың сәні. Сіздерге білдірген құрметіміз ретінде Мияо этникалық тобының әнін айтып берейік. Тост әні деп аталады. Керемет. Қанеке. Келгендеріңіз жақсы болды. Керемет. Рахмет. Дәмді сынай. Иә, керемет. Қане, алып қояқ.
Aldım en balıktın dəmin tatınızda. Dastarkandağı tağımdardın 90% men üçin jaña. Tağımdar tügül jergilikti önümderden jasalğan. Mundağı taular kazınağa bay eken. Auldağı ömir kaynap jatır. Dürüst aytasız. Munun bäri jastardın arkası. Öykeni jastardın boyunda anta jiger bar. Auldı jandandıru üşin en bastısı jiger kerek. Ertең ауылымызда туристік фестиваль өтеді. Туристер ағылып келеді. Төртеуіңіз осында қалып шоу тамашалаңыздар. Қалай қарайсыздар? Содан кейін өз-өзіме келермін. Шоуды жүргізсек қалай қарайсыздар? Жақсы. Рас па? Иә. Олай болса сәттілік үшін алып қояйық. Жақсы. Танеки. Келіңіз. Тане. Сіздерге көп рахмет. Рахмет. Танеки. Амансыздар ма? Сәлеметсіздер ме? Захан ауылына келгенімізге сондай қуаныштымыз. Бұл айдай көркем жер деген атпен танымал ауыл. Шынымен де, жер бетіндегі ғажайып мекен. Ендеше ән салып би билейік. Бәріміз бірге көңіл көтерейік. Қараңыздар, олар тіпті аяқтарының астына қарамастан шебер билей. Оңай емес қой. Өте қиын сияқты. Қиын болғанда қандай? Арқан мен секіруге ұқсайды екен. Иә, алайда арқан жұмсақ қой. Ал мына бамбук таяқтар тиіп кетсе, аяқ та ауыртады. Сондай қорқынышты қарай алар емеспін. Икемді екені көрініп ақ тұр. Олардың бәрі осы жерде туып өскен. Ендеше олар туған өлкеге деген терең сүйіспеншілігін ерекше өнер тілі арқылы білдіреді. Яғни шынайылығымен кәсіби бишілерден де асып түседі. Өздерінің шынайы қуанышы мен бақытын шын жүректен білдіреді. Барлығы шынайы. Сондай әдемі. Қандай керемет. Кәсіби би үйренбесе де, туристерге өздерінің ерекше болмысын паш етуге дайын. Бұл туған жерге деген сүйіспеншіліктер мен батылдықтарының көрінісі деп білемін. Өте керемет. Бұл жай ғана шоу емес. Халықтың ынта жігерін және жергілікті әдет ғұрыпты әдемі көрсете білген. Өз үйіңізде тұрғандай сезім сыйлайды. Этникалық ерекшеліктер мен мәдениетпен танысуға септігін тигізеді. Барлығы жұмыла еңбек етсе, тұрақты оң өзгерістерге алып келеді. Сосын бұл үрдісті әрі қарай жалғастыруға, басқа ауылдарға таратуға болады. Мен жарқын болашаққа сенемін. Шын жүректен жастар мен ауылдың болашағы зор болсын деп тілеймін. Үміт бар жердің келешегі де зор болмақ. Көгілдір суда жүзіп, көркем арман елінде саяхаттау. Қара кірпіштен қаланған қабырғалар, ақ түсті көне үйлер бар. Көркем суреттің ішінде жүргенде әсер қалдырады. Мыңдаған жылдар бұрынғы ғажайып түнгі кездесулер. Ауа райы құрғақ болғанда өрттен сақ болыңыздар. Қашайтын құралдың салмағы 1000 келі сезілді. Ағаш оюға қанша уақыт кетеді? Олар шебер ұсталар. Сидиге қош келдіңіздер.